Армыстар құрметті көрермендер, арнай эфирінде әдеттегідей сұхбат. Тәуелсіздік барлығымыз үшін ерекше қасиетті мереке. Бірліктің, ынтымақтастық пен татулықтың күні. Мемлекетіміздің тәуелсіздігі ең алдымен халқымыздың бақыты, ұлтымыздың ұлы мұраты. Осы орайда бағдарламамызға Әл-Фараби мектеп-лицейінің тарих пәнінің мұғалімі, Солтүстік Қазақстан университетінің магистры Ғайса Нұрбек және осы мектептің оқушысы Ағерке Орынбекованы шақырған едік. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді міне тәуелсіздігіміздің таң атқанына 30 жыл уақыт болып қалыпты. Осы тәуелсіздіктің қалай келгені, қандай қиындықпен келгені жайлы өзіңіз айта отырсаңыз тарихшы ретінде. Негізі тәуелсіздік аталарымыздың қанымен, аналарымыздың жасымен келген өте бір қиын, өте бір тарихи оқиға деп айтуымызға болады, керемет. Әлемде көптеген ұлттар бар ғой, 3000-нан аса ұлт бар дейді. Соның арасында бір осындай бақытқа кенелген керемет ұлт ретінде өзімізді жақсы бағалаймыз. Айтып отырмыз ғой, өте ұзақ уақыт қамтады бұл тәуелсіздікті алу. Қанша ғасырларды алдық, қаншама уақыттар, қаншама кезеңдерді басып өттік. Сонау кезінде монғолдарға бағындық деген сияқты, кейіннен мемлекет болдық, Керей мен Жәнібектің кезінде, кейіннен Ресейге отар болдық, басқаның туының астында жүрдік деген сияқты. Көптеген тарихи. Өтте қиын кезеңдер. Тұманбай Молдағалиев ағамыз айтады ғой, біз қазақ мың өліп мың тірілген елміз. Біз осы тәуелсіздікті алу үшін біз қаншама қиындықтарды басымыздан кешірдік. Аштықты, тоқтықты көрдік. Соғыстарды көрдік. Қаншама осындай қиындықтардың бәрін өткере келе біз өзіміздің тәуелсіздігімізге ең соңында өзіміздің мақсатымызға жеттік деп айтқым келеді. Иә, рахмет Қайса. Ағерке, енді өзің тәуелсіздікті қалай түсінесің? Тәуелсіздік ұғымын. Тәуелсіздік ол бостандық пен азаттық, яғни біреуге бағынышты болмау, азат болу деп түсінемін. Ал тәуелсіздіктің маңызына тоқтала кетсек, мына зәулім сарайлардың салынуы, мектеп қабырғасындағы оқушылардың білім алуы, өзіміздің ана тілімізде, қазақ тілінде еркін сөйлей алуымыз, өзіміздің жерінде, ұлан байтақ жерімізде еркін жүре алуымыз, осының барлығы тәуелсіздіктің арқасында. Иә, рахмет Ағерке. Енді мына мектептеріңізде үлкен-үлкен іс-шаралар өтіп жатады ғой. Енді тәуелсіздіктің 30 жылдығына мектептеріңізде үлкен-үлкен іс-шаралардың өтіп жатқанына талай куә болып та жүрміз. Осы 42 айынан бастап, былтырғы жылдан бастап сіздер дайындық үстіндесіздер. Қазір қандай үлкен-үлкен ауқымды іс-шараларды атай кетіңізші осы мектепте өткен? Негізі біздің мектеп рухани бағытқа бағытталғандықтан бұндай ұлы мерекеде тыс қалу өте бір ұят нәрсе деп ойлаймын. Сондықтан да бұл мерекеге біз ұзақ дайындалдық, көптеген іс-шаралар өткізіліп жатады және де өткіземіз де. Соның ішінде мысалға алатын болсақ, қазіргі уақытта болып жатқандарға екінші 10 сыныптар аралығында осы тәуелсіздік туралы не түсінеді, не біледі, осы тәуелсіздік құрбандары туралы не біледі деген мақсатта, яғни тарихи диктанттар өткіземіз, шығармалар жарысын өткізіп жатырмыз. Және де осы тәуелсіздікті білдіру мақсатында, тәуелсіздік құрбандарын еске алу мақсатында сынып сағаттар өткізілуде. Және де осы спорттық іс-шараларда тыс қалып жатқан жоқпыз. Әр сенбі сайын түрлі-түрлі жарыстар өткізіліп жатырмыз. Шығармалар сайысы өтті жаңа айтқанымдай. Яғни және де қазір уақытта бірнеше сыныппен өткіздік кино талдау. Яғни бір сабақ осы тарихи киноларды көреміз, тарихи ұлы тұлғалар туралы, екінші сабақта солар туралы сұрақтар, талдау, қандай кісі деген сияқты кино талдау жасауға тырысып отырмыз. Және де осы тәуелсіздік қатысты көптеген жарыстар, және де тағы бір керемет шара осы алдағы қойып отырмыз. Осы апта біздің мектепте айтпақшы тарих апталығы болмақшы. Осы сондықтан да бір керемет ыңғай келген уақыт болды. Сондықтан да осы аптада біз осы тәуелсіздікке байланысты көріністер жарысын ұйымдастырсақ па деген ойымыз бар. Яғни осы 1986 жылдардағы болған оқиғалар туралы балалар әр сынып бойынша жетік білуі үшін сондай көріністер көрсетіп
деген сияқты, яғни осындай көп деген іс-шараларды ұйымдастырып. Оны қай күнге жоспарлап отырсыздар? Осы бұйыртса сенбі немесе сәрсенбі күндері болады. Жоспарлап отырсыздар. Иә, керемет екен. Енді ағырке өзің өткен іс-шаралар енді өтіп жатыр, болып та жатыр, алда болады деп те жатырсыздар. Енді соларға өзің осы ауқымды іс-шараларға қатысып жүрсің ба мектептің ішіндегі? Иә, әрине қатысып жүрмін. Біздің мектепте жақында ғана 1-ші желтоқсанға орай оқушыларды жасұландарға және жасқырандарға қабылдау өткен болатын. Сол кезде өзім сахнаға шығып, тәуелсіздікке арнап өлең шумағымды оқыған болатын. Иә, ал енді өзің сыныбыңда оқушылар негізі осындай шараларға белсенді араласа ма? Иә, біздің мектебімізде оқушылар көбінесе сол жарыстар болып жатса, барлығына да белсенді қатысуға тырысады. Иә, сынып жетекшің ұйымдастырады ғой мұндай нәрселерді негізі. Ал енді мына Қазақстанның осы тәуелсіздік жылдардағы даму ерекшелік туралы айта кетіңізші тарихшы ретінде. Негізінен қай елді алып қарасақ та кез келген елдің басшысын осы тәуелсіздік алғаннан кейінгі қалай өркендеді, қалай басшылық жасады, ол өте ерекше оқиға. Мысалға алатын болсақ, сонау Ұлыбританияда Оливер Кромвельді алуымызға болады, Индияда Неруды, Түркияда Мұстафа Кемал Ататүрікті айтуымызға болады. Сондай ұлы тұлғалардың ішінде мен өзіміздің тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевты да айтып өте кеткім отыр. Бұл өте бір бірегей тұлға деп айтуымызға болады. Яғни өз заманында, яғни тардай шашылған қазақты жинаған Абылай ханмен былай айтқан кезде терезесі теңдей еңбек еткен кісілердің бірі. Мысалға алатын болсақ, осы Абылай ханның 300 жылдығында осы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың айтқан сөзі бар. Абылай хан ол керемен Жәнібек басын құраған қазақтың, яғни ары қарай дамытқысы келді. Қазақты тәуелсіз еткісі келді деген. Тура сол сияқты, яғни Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев та сол керемен Жәнібектің, Абылай ханның, Кенесарының, сонау ақын жырауларымыздың, билеріміздің мақсат мұратын орындаған ұлы тұлға ретінде қарауымызға болады екен. Негізі осы даму жолына келетін болсақ, президентіміз осы мемлекетті дамытуда көп деген іс-шараларды өткізді. Мысалға, солардың ішінде бірегейінді тұтатын болсақ, Қазақстан халық жолдауы, халыққа деген жолдау. Жылдағы жолдау. Жылдағы жолдаулар. Қарап отырсақ, бұл қарапайым нәрсе, бұл кез келген елде болады. Бірақ та басқа елдерде айырмашылығы, басқа елдерде, мысалға, халыққа жолдауы тек қана үкімет басшыларына арналатын болса, біздегі халыққа жолдауы бүткіл мемлекетте өмір сүріп жатқан бүткіл халықтарға, ұлт демей, ұлыс демей, дін демей, бүткіліне тегіс жолдан отырған болып есептелінеді. Яғни бәріне мақсат міндетін түсіндіріп отырады. Және де тағы осы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тағы бір осы мемлекетті дамытудағы рөлі бұл нарықтық экономикалық тұжырымдамасын енгізу. Яғни осы тұжырымдаманың арқасында біз сонау жылдары әлемде керемет мықты дағдарыс болып жатқан кезде ең бірінші қатарлардың бірінде, яғни дағдарыстан шыққан болатынбыз. Яғни біз дағдарысқа қатты ілікпедік деп айтуымызға болады. Осы елбасымыздың көрегенділігінің арқасында. Және де соншама еңбектерді өткіздік, соншама тірліктерді жасадық. Сонау асан қайғы іздеген жер жоқты, былай қарап айтқан кезде біз қолымыздан жасауға болады екен. Елбасымыздың арқасында осындай жер жоқты істедік, жерімізді қалыптастырдық. Қазір уақытта біз әлем елдерімен терезесі тең, бір қатарда сөйлей алатын елдердің тәуелсіз мемлекет ретінде қарап отырмыз. Иә, түсінікті, Ғайса. Енді ағырке өзің осы қазақ айтып жатырмыз ғой, ұстаздың жетістігі, оқушының жетістігі деп. Енді сен бұл кісінің шәкірті ретінде өзің осы тәуелсіздікке қандай да бір өлең жолдарын оқып бересің бе? Жақсы. Қандай өлең жолын арнадың? Тәуелсіздік жайлы айтып берейін. Айта ғой. Өлең шумағымды оқып берейін.
Тәуелсіздік көк жебесін желбіретіп, көш басында ел мақтаған елбасы. Сын сағатта еліне еңбек етіп, арманына қол жеткізген елбасы. Қазағым деп, соққан оның жүрегі. Отша қайнап, лаулап жанып жүреді. Халқы менен бірге болған сәттерде аман болшы елім оның тілегі. Егемендік алып келген еліне, қазағымның ұлан асыр жеріне. Дербес елдің көк туын желбіреттің жаңғырды қазақ аты жер жерлерде. Таулар менен өзен көлдер қазақ деді. Аспанда ай мен жұлдыз қазақ деді. Даңқың мен абыройың арта берсін әз елбасы бастаған қазақ елі. Рахмет ағерке. Ағерке енді осындай өлең шумақтарын өзің оқып жатырсың. Керемет екен. Өзің қандай ақын жазушыларды сүйіп оқисың? Абай Құнанбайұлының қара сөздерін оқып жатырмын. Мағжан Жұмабаевтың өлең шығармаларын оқып жатырмын қазіргі таңда. Қандай өлең шығармаларын оқып жатырсың қазіргі таңда? Мағжан Жұмабаевтың Сағындым деген өлеңі шығармасы бар. Соларды оқып қазір жаттап жатырмын. Иә. Өзің қандай мамандық алғың келеді келешекте? Қазір сен 9-шы сыныпта оқисың. Кімдерге еліктейсің? Иә, мен көбінесе қазір тіл ондайсына дайындалдым. Қазақ тілі мен әдебиет пәніне түсетін болдым деп шештім нақты. Мұғалім болам деп. Өзің ұстаздарыңа еліктейсің бе? Әрине. Қандай ұстаздарға еліктейсің өзің? Кім сияқты болғың келеді? Қандай ұстазға еліктейсің өз мектебіңде? Қазақ тілден беретін мұғалімім Ләйлә Сайлауовна ұқсап, нақты сөйлейтін, оқушыларға өзінің ойын нақты жеткізе алатын сабағын сол кісінің сабағын сүйіп тыңдаймын. Сол кісіге көбінесе қатты еліктеймін деп айтсам болады. Иә, рахмет. Ғайса, өзің бір кездегі 1986 жылы Алматыда өткен желтоқсан оқиғасы жайлы не айтасың? Бұған түрлі бағалар беріліп келеді ғой күн өсі күнге дейін. Осы оқиға жайлы көзқарасыңды айтып берші. Әлемде көптеген ұлттар бар. 3000-ға жуық. Соның ішінде біз Қазақстан қазақ елі тәуелсіздігін алған бір бақытты ұлтпыз. Сонау заманда өмір сүрген қайранда менің еділім деген деп өткен қазтуғандардың, жер ұйықтан саған асан қайғымыздың, елдің бойы ен тоғай ел қондырсан деп едім, жағалай жұтқан сол елге мал толтырсан деп едім, еңсесі бой биік елорда еріксіз кірсем деп едім деген, яғни махамбеттердің бұл аңсаған арманы. Сондықтан да бұл тәуелсіздік 1986 жылы болған осы көтеріліс менің көзқарасым оңды. Қазіргі уақытта қандай теріс көзқарас болу керек екенін мен түсінбеймін. Бұл біздің мемлекет болып қалыптасуымыздағы ең бір ұлы оқиғалардың бірі ғой. Басты. Қаншама көтерілістер болды. Тарихқа сенетін болсақ, қазіргі уақытқа дейін, тәуелсіздік алғанға дейін біздің қазақ жерінде 500-ге жуық көтеріліс болған. Әрелі ұсақ, соның ішінде сонау Сырым Батырдың көтерілісі, Есет Көтібарұлының көтерілісі, Жанқожа Нұрмұхамедұлының көтерілісі, ең ірілерінің бірі Кенесары Қасымұлының көтерілісі бүткіл Қазақстанды қамтыған, Махамбет пен Исатайдың көтерілісі қаншама ерекше көзге түседі. Солардың еңбегі, солардың қаны, солардың тіршілігі, солардың төккен терінің арқасында келген тәуелсіздік қой бұл. Сондықтан да менің көзқарасым бұл оқиғаға келгенде өте оңды, өте жағымды пікірдемін. Ғайса, енді қазір өзің оқушыларға осы тарих пәнінен сабақ беріп жүрсің. Негізі тәуелсіздікті осы өсіп келе жатқан жас ұрпақтың бойына қалай сіңіру керек деп ойлайсың? Қандай нені оқу керек, тағы да нені көздеуге болады? Негізінен қазіргі өскелең ұрпақ, былай айтқан кезде, өте жаңашыл, өте бір жаңа жылға бет бұрған ұрпақ болып есептелінеді. Сондықтан да біз ол ұрпақтарға тарих не үшін керек? Біз ата-бабамыздың жүрген жолын оларға түсіндіру үшін. Олар білуі керек, біздің қандай ата-бабаларымыз қандай қиын жолмен жүрді, қаншама қиындықты көрді, біздің ұрпақ үшін қаншама еңбек істеді.
Сонда ғана олар қадырын біледі, сонда ғана қадырын түсінеді, сондықтан да олар болашаққа бағдарлай алады. Бізге осындай жерді қалдырғаны екен. Аманат қалып. Демек, аманат қалдырып. Демек, біз де солай еңбек етуіміз керек. Сонда идея қалыптастыруымыз керек. Бізге қандай жер қалдырды, қандай ел қалдырды, біз соны аманат етіп қабылдап, аманат ретінде өткізуіміз керек. Біздің мақсатымыз осы. Негізінен мектепте жоғары оқу орындарында істейтін педагогтардың негізгі мақсаты осы деп ойлаймын. Саналы ұрпақ қалыптастыру. Жалпы сіздер тарих пәнін берген кезде мектептеріңізде ұстаздармен бірігіп шешетін мәселелер бола ма? Негізі бір мынаны қалай берсем деген сияқты кез келген бір тақырыпты алып, бірігіп дайындалу деген ондай бола ма сіздерде? Иә, біздің мектепте негізінен тәжірибелі ұстаздар көп пе? Иә, өте көп. Өзім келген кезде, бірінші жылы келген кезде, байтын кезде қатты қиындық көрмедім, өйткені менен бөлек үш тарихшы бар. Білікті. Иә. Директорымыз, басшымыз тарихшы, екі заучымыз білім бөлімінің меңгерушісі тарихшы, бәрі тарихшы. Сондықтан да осы кісілермен ақылдасып отырып көптеген іс-шараларды өткіземіз. Әрине, бір шара өткізер алды да, мен оқушылармен міндетті түрде ақылдасам, қалай болады? Былай істесем дұрыс бола ма деген сияқты. Әрине, айтады ғой, Махмет Өтемісұлының мынандай бір Кенес Арқасымұлының мынандай бір өлеңі бар екен ғой. Арқаның қызыл изеңі түбі күрдек бас орал дейді. Еліңде қарияң болмаса, жастарың болар диуана дейді. Дұрыс айтады, яғни біз мектепте сонда үлкен кісілер болмайтын болса, біз ақылдаса алмасақ, біз ештеңе істей алмаймыз, біздің қолымыздан ештеңе келмейді. Яғни сондықтан да біз көбінесе жастар жағы, көбінесе үлкендерден тәлім алып, сол кісілермен ақылдасуға тырысамыз, сол кісілермен сөйлесуге тырысамыз, сол кісілермен бірге көптеген іс-шаралар өткізуге тырысамыз. Яғни маған осы жағынан өте көп көмек бар. Жас ұстаз болып келген кезде дейсің ғой. Ғайса, енді мына қазақтардың басынан бір кезде ақтабан шұбырында алқа көл сұлама дейді, түрлі нәубеттер өтті ғой. Осы нәубеттер жайлы сіздер қалай осы оқушыларға айтып түсіндіресіздер, нақты терең түсіну үшін? Көбінесе бір ғана бұл сабақты бастар алдында мен негізінде елім аяны тыңдатып отырсам. Ең бірінші нақты жеткізу үшін балаға дейсің ғой. Елмай әнінің сөз емес, өзінің ақанына қарасаңыз, өзі бір аянышты, бір күй тудырады. Одан бөлек балалармен осындай негізінен мектепте көбінесе іс-шаралар өткізуге тырысамыз, жарыстар өткізуге тырысамыз. Балалар және де кейбір балалар болады, осы қазақтың басынан өткен қиындықтар туралы, аштық туралы өздері слайд әкеп, сабақта көрсетіп, ағай, мына дұрыс па, мына қалай болады деген сияқты. Көптеген жарыстарға қатысқан кезде де келіп сұрайды, бұлай дұрыс бола ма, бұлай дұрыс бола ма деген сияқты. Яғни бәрі сайып келген кезде тәжірибеде балаларға беретін. Оларға толық жеткізу үшін, яғни жан-жақты яғни жұмыс дайындалу керек. Бұл былай айтқан кезде көбінесе Қазақстан тарихына мен өте көп дайындаламын. Бір жан жақты дайындаламын. Бір қалып кетпесінші, бір нүктесі өтірі қалып кетпесінші, балалар бір оқиғаны білмей қалмасыншы деген сияқты. Яғни барынша осы тарихқа келген кезде, әр тақырыпқа келген кезде барынша мәліметтерді беруге тырысам. Яғни олар бірден сені қалыс қалып қалмасыншы, әйтеуір бірден есінде қалсыншы деген сияқты. Кез келген нәрсені осы сіздер жаңа слайд арқылы болсын, осы көз алдына көрсетіп елестетіп, елестеткен кезде ғана есте қалатын шығар. Қазіргі уақытта мен кей кезде үлкен кісілердің сабағына қатысам, тәжірибелі. Бірақ та мынандай болады, үлкеннің аты үлкен, жастың аты жас. Айтады ғой, Мұхтар Шахановтың өлеңі бар ғой, 12-ден 3 талсаң не қалады, 12-ден 3 талсаң ештеңе де қалмайды.
сау бирөлөгүндө. Яны бала бир өмүрдүн жаштык чагы бул бир алманын пискен кези сыякты го. Яны жас ол баарын жүрөнөт. Коган мен сиңиси, я? Мисалы биз азыр мектепте кино көрсөтүүгө, ар түрлүү нерселерди көрсөтүүгө бүткүл жагдай жасалган. Мен көбүнесе көп сөйлөгө тырышпайм, я? Көбүнесе кино көрсөтөм, слайд көрсөтөм. Ар түрлүү окуяларды көрсөтөм. Көбүнесе сондай кинолор менен, видеолор менен, бейнебаяндар менен жумуш жасоого тырышабыз. Негизи сонда нактуу окуяга көз жетет дейсиң го окуучуна. Жана да тагы бир нерсе көбүнесе андай бир карикатураларды колдонуп, азыркы убакта балдарга керемет сиңетин нерсе ал карикатура. Вот сондай карикатураларды колдонуу азыркы убакта бир аз табыска жеткизет деп айткым келет балдарга. Окуучулар дейсиз го. Энди алдагы айса кандай жоспарларыңыз бар, кандай максаттарыңыз бар? Негизи айтады го, Әл-Фараби бабамыздын кезинде 10,000 шакирти болгон дейт. Менин максатым энди 10,000 шакирт ол кисидей мыкты шакиртти дайындай алам деп ойломайм, деген менде талпынуу керек. Мыкты менин максатым мен осы тарих мамандығына түсуден бұрын мектепте оқу жүрген кезде арманым бар. Мен басшы болмаймын, мемлекет басшы болмаймын, бірақ та мемлекет басшысы болатын бір баланы тәрбиелеп шыққым келеді. Вот. Алдағы мақсатым, яғни мүмкін менің дайындаған, менің оқытқан оқушыларым ішінен бір керемет мемлекетімізге пайдасы тиетін оқушы десе, Қазақстанға септігі тиетін, септігі тигізетін бір оқушы шығатын болса, бір пайдасы тиетін азамат шығатын болса, менің жетістігім, менің еңбегімнің жанғаны дейсің ғой. Ақерке, енді осы мерекеге қандай тілек айтып кетесің? Тәуелсіздігіміз жылдан жылға оласа берсін деймін. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Рахмет, Ақерке. Ғайса, өзіңіз қандай тілек білдіріп кетесіз? Ең бірінші осы жерлестеріңізге. Тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын деймін. Айтады ғой, 10 миллионнан асқан халық ұлт өлмейді. Ұлтымыз жандана, ұлтымыз көбейе берсін, халқымыз жақындаған айтпақшы. Осы 2021 жылы санақ болды ғой. Санақ бойынша халқымыздың саны 19 миллион 500 мыңға жетті. Бұл өте қуантарлық жаңалық, және де бұдан да көбейе берейік, жетілей берейік, әлемнің 30 елінің қатарына кірейік. Бұл және де еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Және де сонау ата-бабамыз бізге қалдырып кеткен, аңсап қалдырып кеткен тәуелсіздігіміз баянды болсын. Рахмет, Ғайса, Ақерке, осылай алтын уақыттарыңызды бөліп студиямызға келгендеріңіз үшін. Осындай тәуелсіздіктің маңызы туралы бізге маңызды дүниелерді халыққа жеткізгендеріңіз үшін мен сіздерге алғысымды білдіремін. Алдағы жұмысыңызға, алдағы оқуларыңызға тек қана сәттілік тілеймін. Құрметті көрермендер, біздің бағдарламамыздың электронды нұсқасын www.qizilzhartv.kz сайтынан көретін боласыздар. Келесі жүздескенше амандықта болыңыздар.